Сәлем оқушылар, бүгінгі сабақ химияны енді биыл бастап оқып жатқандарға және де химиядағы реакцияларды теңестіруді және оларды құрастыруды білмейтін оқушыларға арналған. Бүгінгі сабақ сіздер үшін оңай болады деген ойдамын. Сіздермен бірге Бауыржан Бақытжанұлы химия биология мектебінің негізін қалаушы және химия пәнінің мұғалімі, сонымен кеттік. Бізде ең алғашқы сұрақ былай дейді: негіздік оксид және су дейді. Осыған байланысты біз қазір мына жерде 5 түрлі реакцияны жазып шығу керек болады. Негіздік оксид деп отырамыз, металдан және оттектен тұру керек. Оған мысал ретінде, былай жасап болады: натрий 2O, иә? Кальций O, барий O, сол сияқты мысалы, литий 2O, рубидий 2O деген сияқты. Барлығына не қосамыз? Су қосып шығамыз. Барлығына су қосамыз, H2O қосамыз. И барлығында бізде не шығады? Гидроксид шығады. Мына айтып жатыр, негіз шығады деп. Негіздің формасы қалай еді бізде? Металл OH еді. Мына жерден бізде шығады натрий OH. Мына жерден шығады бізде кальций OH 2. Мына жерден шығады бізде барий OH 2. Мына жерден шығады бізде литий OH. Мына жерде бізде шығады рубидий OH. Енді бұлар теңестірген кезде біз не істейміз? Қараңыздар, алдыңғы сабақтарда біз теңестіруді үйреткен болатынбыз. Дәл солай бұл жер реакцияға дейінгі және реакцияға кейінгі атомдардың сандары тең болу керек. Бұндай жағдайда қарасаңда, оттек бізде екі түрлі жерде тұр, сондықтан оттек ең соңында теңестіріледі. Жалпы осындай негіздер, қышқылдар, тұздар, қышқылдарды біз теңестірген кезде бірінші металдар теңестіріңдер. Металдарды. Сосын барып бейметалдарды теңестіріңдер. Сосын барып сутекті, сосын барып оттек теңестіріңдер. Осы 4 ережені сақтап алыңдаршы. Бірінші металл, сосын бейметалл, сосын сутек, сосын барып оттек. Оттек ең соңында. Бірінші қараңыздар. Натрийіміз қаншау? 2 ма? Значит, мына жерге 2 қоямыз. Натрийім теңесті. Мынау 2 енді бізде барлығына тиесілі ғой. Мынау натрийдің саны 2 деген сөз. Оттектің саны 2 деген сөз. Сутектің саны тоже 2 деген сөз. Сутегіміз мына жақта 2, мына жақта да 2. Оттегім мына жақта 1, мына жақта да 1, 2, 1-ге 1-ді қоссаң 2. Екеуде теңесті, сонымен реакциямыз бізде теңесіп тұр деген сөз. Тура сол жақта кальцийді қараймыз. Кальцийім теңесіп тұр, металдарды қарадым. Енді келесі бізде сутек. Мына жерде сутегім 2, сутегім мына сыртындағы 2. Мынау сутектің саны 2 деген сөз, оттектің саны 2 дегенді білдіреді. Иә? Сутекте 2, сутекте 2, оттекте 2. Иә, барлығы теңесіп тұр. Сонымен мынаны сіздер мына жолмен теңестіресіңдер, мынаны тоже осыған ұқсас жолмен теңестіре салыңыздар. Өте оңай. Енді мынаған ұқсайды, бірдей. Өзі теңесіп тұр. Келесін қараңыздар. Енді біз келесі қышқылды оксидке су қосамыз. Иә, SO2 плюс H2O шығады, H2SO4 дейді. Одан бөлек SO2 плюс H2O. Иә? SO3 плюс H2O. P2O3 қосылған H2O және P2O5 қосылған H2O және де бізде N2O5 қосылған H2O. Мінеке, осы реакциялар жазып шығайық, не шығатын? Біріншіден бізде шығады H2SO3, екіншіден шығады бізде H2SO4, үшіншіден шығады бізде H3PO3, неден шығады H3PO4, надан шығады бізде HNO3. Енді бірінші реакцияның өзі теңесіп тұр. Көміртегіміз біреу, көміртегіміз біреу, сутегіміз 2, сутегіміз 2, оттегіміз үшеуден барлық теңесіп. Мына жерде тура сондай теңесіп тұр барлығы. Енді мынау теңеспей тұр, қараңыздар. Металл жоқ, сондықтан бейметалл теңестіреміз. Бейметалл бойынша фосфорымыз мына жерде 2, мына жақта біреу ғой. Сондықтан алдына 2 қоямын. Фосфорларын теңесті. Енді мынау 2, мынау сутектің 3-не көбейтіледі да, сөйтіп 6 болып кетеді да, сутектің саны 6 болу үшін алдына 3 қоямын. Оттек таңдап көреміз. 2 мен 3-ті көбейтеміз, ол менде 6. Мына жақтағы оттегім 3 пен 1 қосылып 3 болады. Нердегі 3 пен сонымен 6. Оттектер теңесті тоже. Келесі қараңыз, тоже осылай теңеседі. Фосфорым 2 болғандықтан мына жерге 2 қоямын, ол теңеседі. Мына жерге неше сутектің алдына 3 қойып жіберемін. Келесі қараңыздар, азотымыз мына жақта 2, мына жақта неше? 1. Сондықтан алдына 2 қоямыз. Келесі сутек теңестіреміз. Сутегіміз мына жақта 2, сутегіміз 2. Оттегім мына жақта 2 мен 3 болса 6, мына жақта 5, 1, 6. Бұл теңесті. Мінекей, осылай. Енді мен сендермен мынандай реакцияларды теңестіріп көрейік. Қазір мен ақта жазам. Соларды өзіңіз теңестіріп көрейік. Қараңыздар. Мен мысал ретінде міне мыналар. Давайте мыналарға жазайық. Мыналарға мысал ретінде жазайық. Негізбен H хлор дейді. Жазайық, мына жерге алюминий OH3 плюс H2SO4 деген реакцияны жазайық. Ал, міне бұл кезде не істейміз? Иә? Мен бұны үлкен жерге жазайын. Датоға сендерге анықсыз болып қалуы мүмкін. Қараңыздар, алюминий OH3 плюс H2SO4. Не шығады? Бұл жерде бізде алюминий
SO4, мына жерде X бар, мына жерде не 3 бар. Плюс H2 болып шығады. Мен жаңа айттым сіздерге, бірінші нені теңестіреміз? Металдарды теңестіреміз. Так, металдарымыз мына жақта санаймыз. Металымыз алюминий ғой. Екеу, мына жақта біреу. Значит, 2 қоямын. Алюминий теңесті ма? Теңесті. Енді келесі нелер теңестіреміз? Бейметалдар. Бейметалымыз бұл жерде менде күкірт. Күкірті мына жақта біреу, мына жақта ше 3 пен 2, 3 пен көбейтіледі да, ол жерде 3 болады. Енді 3 болу үшін алдына 3 қоямын. Күкірттің теңесті ма? Күкірттің. Енді сутек теңестіремін. Сутегім менде 3 пен 2 қосылып 6, мына жақтағы 3, мынамен 2 көбейтіледі, тағы не 6 болады. Сутек менде қанша болып тұр? 12 болып тұр. Енді 12 болу үшін мен мына жерге неше қоямын? 6 қоямын сонда. Көрдіңдер ма? Сутегім теңесті. Енді оттек теңесті ма? Тексеріп көрейік. Мынау 3 пен 4 көбейтіледі, 12. Мына жердегі 6 мен 1 қосылып 6 болады да, сонымен қанша? 18 болады. Енді мына жақ санап көрейік. 3 пен 4 көбейтіліп 12 болады. Мына жақтағы 3 пен оттек бізде 3 болады. 3-ке апарып 2-ні көбейтеміз, сонымен 6 болады. 6-да 6 қосылған 12 тоже не 18. 18-де 18 мінекей. Мына да 18, мына да 18. Сонымен теңестіп тұр екен мінекей. Көрдіңдер ма? Яғни біз не істейміз? Бірінші сонда металдар теңестіреміз, сосын бейметал теңестіреміз, сосын барып сутекті, сосын барып оттекті теңестіреміз. Давайте тағы бір мысал жазайық осыған байланысты. Мысалы мынандай берілсе. Литий OH плюс H3PO4 десек. Не шығады? Бұл жерден шығады бізде литий 3PO4. Литий 3PO4. Так. Қосылған H2O. Литий теңестірем. Литий мынақта 3, мынақта 1, 3 қоям алдына. Литий теңесті. Фосфорым теңестірем. Бейметал фосфор ғой менен. Фосфор 1, фосфор 1. Екеуде теңесіп тұр. Енді келесі сутек. Сутек мынақта 3, мына жақтағы 3 пен 3 болады. 6 болады. Общий менде сутегім. Мына жақта 6 болу үшін не істеймін? 3 қоямын. 3 пен 2-ні көбейтсем 6 болады ғой. Оттек санап көрейік. Оттегім 4, мына 3 пен 7. Общий 7. 3 болады, мына жақта 7 болады общий. Мына жақта 4, мына жақта 3 пен 3. 3 пен 4 не? 7 теңесіп тұр екен. Енді мынандай болса, қараңыздар. Калий OH плюс P2O3 дейік. Енді бұл жерден шығады бізде калий 3PO3 плюс H2O шығады мінекей. Бұл жерде қараңыздар тура бағанағыдай жасаймыз. Қараңыздар, калиym қанша? Калий 1, калий 3. Мақұл 3-ті қойдым. Бірақ фосфорды қараңдаршы. Фосфор мынақта 2, мынақта 1 болып қалды ғой. Не істеймін? Алдына 2 қоямын. Калий өзгеріп кетті, көрдіңдер ма? Калий қанша болып кетті? 2 мен 3, 6 болып кетті. Значит, мына жерге 3 емес, неше қояды екен? 6 қояды екенмін. Түсінікті ғой? Бана мен айтқан ереже ол қатып қалған емес, бірақ бізге көп жағдайда почти 99% көмектеседі бізге. Тек осы жүйелерде біз санаған кезде қателесіп кетпеу керекпіз. Хорошо? Так, сонымен бізде фосфорым теңесті, калиym теңесті, енді сутек теңестіреміз. 6 мен 1 бізде 6 болады, енді 6 болу үшін жерге 3 қоямыз. Калийлар, сутектерім теңесті, оттек теңестіреміз. Оттегім мына жерде менде 3, мына жақта 6 болып тұр. 9. Так, 2 мен 3 6, мынадегі 3 пен 9 болады тоже. Мен теңестім. Мінекей осылай. Теңескен кезде алдына тең деген белгіні қойып жібереміз болды. Мінекей осындай оқушылар теңестірген кезде осылай теңестірсеңіздер. Бірінші металдар, сосын бейметалдар, сосын бар сутек, сосын бар оттекті теңестіреміз. Мінекей осы, егер сабақ оңай болған болса, және де пайдалы болған болса, сіздер үшін лайк басыңыз, және де химияны енді бастап жатқан сыныптасыңызға, досыңызға осы видеоны жіберіңіз, немесе химияны ОБТ-да химия биология бағытын таңдап жүрген болса, тоже соған жіберіп қойыңыз, ол да үйреніп алсын, теңестіруді үйренсін. Химияға деген ойыңызды өзгертетін химия биология мектебінің парақшасына төмендегі сілтеме арқылы жазылып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Бауыржан ағай. Келесі сабақтарда кездескенше сау болыңыздар.